Әр бала өз отбасыда тәрбиелену керек. Әр балада әке, ана болу керек. Біз қазақ ешқашан жетімді жылатқан жоқпыз, ешқашан жетімді қалдырмайтын халықпыз. Менің жарым Ибраев Сайран, біз екеуміз 32 жыл отбасы құрып жатырмыз. Мен өзімді бақытты сезінем. Өзіміз ол Бақтияр Алдияр Еламан, сол енді қыз өсіргіміз келді. Сайран екеуміз балалар үйінен барып қыз қарадық, бірақ жалғыз қыз болмады. Сосын біз осы Клепцовый деген балалармен танысып, біз оларды бір жұмаға алып келдік. Ол гостевой деп айтылады. Бір жұманың ішінде балалар бізге үйреніп кетті. Біз барып, балаларды әкеліп, біраз еңбек жасадық, балаларға біраз тәрбие бердік. Ұлдарымыз, келіндеріміз көп көмек көрсетті. Бірақ бүгінгі күні біз жақсы бір нәтиже көріп отырмыз. Жақсы бір сүйсініп балаларымызға қарап, Виктория, Евгений, Иван болды. Бірақ нақты қазақы ауылға келгеннен кейін олар өздері шешім қабылдады. Біз қазақи болғымыз келеді. Азан шақырып ат қойдық. Айгерім, Ерхан, Олжас деген балаларымызға қарап мақтанышпен қараймыз. Біздің Айгерім, Виктория, ол әрқашанда міне абай танудан, аудан бойынша, облыс бойынша алғыс хаттарда келіп жатыр. Ерхан да мен қазақпын деп сондай бір патриоттық әндерді жаттап, әрқашанда биіктен көрініп отырсады. Еркіндігін, теңдігін, ана тілін біліп қой, мақтанышын, ерлігін. Олжасымыз міне Алматыға барып, болашаққа гран-при алып келді. Әр балада өзінде бір бақытты, бір балалы шақ болу керек. Біз сондай бір балаларға тәрбие беруге біз әрқашанда тырысып жатырмыз. Балаларымыз өзімізге әке, ана дейді, анашым дейді. Одан артық бізге бақыт жоқ емес сияқты. Біздің немереміз, міне 5 немереміз бар. Осы балалармен бірге өсіп келе жатыр. Бір-біріне демеу көрсетіп, бір-біріне көмек көрсетіп, әрқашанда отбасыда әр мерекені біз әрқашанда атап өтеміз. Әр туған күні біз ерекше атап өтеміз. Әр баланың туған күні бізге бір керемет бір сонда бір дәстүрлі болып кетті. Әр мерекені біз ешқашан қалдырмаймыз. Отбасы мерекені біз ерекше атап өтеміз. Біз неге десем, біз кеше ғана 3 ұлымыз бар, кішкентай ғана бір жанұя болдық. Бүгінгі күні біз көп балалы жанұя болдық. Одан қала берді біздің қасымызда уже немерелер жүгіріп жүреді. Ол халықтан жақсы сөздерді естиміз, әрқашанда бір мақтаныш сөздерді естиміз. Әр бала да сондай бір жақсы, бақытты балашақ болу керек.